Ағымдағы жылдың 5 ай көлемінде мемлекет бюджетіне 202 миллиард теңгеден астам қаржы түскен. Оның ішінде қалаға түскен кіріс көзі 131 миллиард 763 миллион теңге. Жергілікті бюджет жоспары 121%-ға артық орындалды деген кіріс департамент мамандары 5 айда атқарылған өзге де істер жайында бақ өкілдеріне баяндады. Быйыл қаланың қазына қаржысы айтарлықтай артқан дейді кіріс департаменті. Жиын барысында белгілі болғандай, еліміздегі салықтан бөлек, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттерден түсер салық мөлшері 107%-ді қамтыған. Жергілікті бюджетті қамтамасыз ететін негізгі кіріс көздеріне әлеуметтік төлем, өндірістік емес төлемдер, шағын және орта бизнес пен жалақы қорынан алынатын салық мөлшері жатады екен. Ең көп салық түрлерін ірі бизнес субъектілері қамтамасыз етіп отыр. Қала аумағында ол 37%-ын қамтамасыз етіп отыр. Орта бизнес субъектілері 15%. Бізде енді бюджеттік мекемелер бар, мемлекеттік мекемелер 5%-ын қамтамасыз етіп отырса, өзге экономикадан түсіп отқан бюджеттік түсімдер ол 12%-ды қамтамасыз етіп отыр. Одан бөлек енді өздеріңіз білесіздер, Шымкент қаласы жеке кәсіпкерлер және шағын орта кәсіпкерлерге шоғырланған өңір. Ол ортадан түсетін салықтың үлес салмағы бізде қазір 31%-ды құрап отыр. 2022 жылдың ішінде 1022 тіркелмеген тұрғын үй анықталған. Мұндай заңсыз құрылыс бойынша қала қазынасына түскен қаржы мөлшері 8 миллионнан астам. Сондай-ақ жеке тұлға көлік, мүлік және жер салығын уақытылы төлемесе, өсім мен сот орындаушыларының да қызмет ақысын төлеуге міндетті. Осылай деген департамент өкілі 41603 жеке тұлғаның мемлекет алдында миллиардтан аса қарызы бар екенін айтты. Қазіргі уақытта біздің жаңа мемлекет кірістер басқармаларының қызметкерлері мен 15892 тұлғаға арнайы салықтарды бюджет алдындағы қарызы бар, 663-те 2 миллион теңгені өндіріп алу туралы салықтық бұйрықтар шығарылған. Ол салықтық бұйрықтарды енді мәжбүрлеп өндіру мақсатында сот орындаушыларының назарына жолданып отыр. Табиғатты аялаңыз, немесе салық арқалауыңыз мүмкін. Себебі жиын барысында баяндалғандай, кіріс департаменті қоршаған ортаға теріс әрекет еткендерден 25 миллионға жуық салық өндірген. Одан бөлек мемлекеттік декларация өз кезеңімен жүретін айтылды. Билік тарапынан жүргізілетін тексерістің алғашқы кезеңінде мемлекетте жұмыс жасайтындар мен жұбайларының мәліметі қаралады. Келесі екінші кезеңде мектеп, балабақша сынды мемлекеттік мекемелердегі қызметкерлердің атындағы мүлкі мен салығы тексерістен өтеді. Ал 2024 жылы басталатын үшінші және төртінші кезеңде жеке кәсіпкерлер мен ешқандай қызметі жоқ азаматтар мемлекеттік декларациядан өтпек. Ең бірінші жаңағы мемлекеттік қызметшілер, жаңағы оның жұбайлары, атында не бар, қандай жаңағы тіркелген жылжымайтын мүліктері, одан бөлек алып отқан жаңағы айлықтары, табыстары, одан бөлек жаңағы шетелде қандай банктік шоттары болуы мүмкін, ол жақтан алып жатқан дивидендтер, оның барлығы ең бірінші кезеңде көрсетіледі. Одан бөлек енді ол жаңа жолдасы мемлекет қызметші болса, оның жұбайы да сол жылы негізі оның қандай қосымша, ода қандай активтер бар, ол қандай кәсіпкерлікпен айналысады, ол кәсіпкерлігінде жаңағы дебиторлық, кредиторлық қарыздары бар. Бүкіл мәліметтер сол бірінші жылдығы мемлекет қызметшімен бірге көрсетіледі. Ол жерде енді артық ол ешқандай қудалауға түспейді, өйткені енді барлық нәрсесін көрсет, барлық артында қандай несі барлы, мүліктері бар жөнінде көрсетіліп отыр. Кірістер органдары ары қарай оны қайдан алдың, қайдан қойдың деген қудалау жоқ. Ары қарай бірақ енді қазір бірінші этабын тапсырып болып, одан кейінгі жылы тапсырған кезде кірісінде және шығыстарында айырмашылықтар анықталған жағдайда, енді ол кезде тиісті хабарламаларын беріп, артылған жаңағы анықталған айырмашылықтардан тиісті салықтарын төлейтін болады. Сондай жұмыстар жүргізетін боламыз. Егер кәсіпкер болсаңыз, салық әмияныңызды онлайн толтырып, зейнетақы, медициналық сақтандыруға міндетті әлеуметтік аударымдар мен әлеуметтік төлемдеріңізді үнемі бақылай аласыз. Шымкент қаласының кірістер департаменті е-салық бизнес мобильді қосымшасын іске асырған. Ал е-салық азамат қосымшасына бүгінге дейін 11400 жеке тұлға тіркеліп, салықтарды банк бөлімшелеріне бармай және комиссиясыз төлеп жүр. Бұл мобильді бағдарламада 11 қолайлы қызмет жұмыс жасайды. Сымбат Науқан, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.